إنا كل شيء خلقناه بقدر صدق الله العظيم. Allah Teala qasiyetli Qur'anda şüphesiz biz barlık narseni belgili bir ölçemmen jarattık deydi. Yani kez kelgen narse belgili bir vaqtmen jaratılgan. Belgili bir ölçemlermen belgilengen. Sonun biri adam balası. Ömürge kelüvi, yer jetüvi, ösüvi, qartayıvi, dünyeden ozuvi. Mine бұл Құдай Тағаланың біздерге берген өмірі аманат. Оның ішінде бүгінгі тақырыбымызға арқау болып отқан уақытта аманат. Адам баласы орташа ғұмырмен 70 жыл өмір сүретін болса, ондай жағдайда 70 жылыңыз 840 ай болып саналады екен. 840 ай, 3640 апта, 25550 күн болып саналады екен. Егер бір адам 70 жыл өмір сүрсе, енді Алланың тағдыры біреу ерте кетеді, біреу одан кеш кетуі мүмкін. Соның 25 жылын ұйқымен өткізеді екенбіз. Күніне 1 сағаттай тамақ жейтін болсақ, 3,5 жылдай ғұмырыңыз тек дастарханның басында кетеді екен. Тамақ ішумен өтеді екен. Енді біздің қазақ халқының тамақ жеуін білесіздер. Кішкене көбірек кетуі де мүмкін. Ал енді қалған 30 жылы, егер содан алып тастап 30 жыл қалатын болса, оның 2 сағатын күніне телефонмен сөйлессе, қазір телефон деген нәрсе бар. Бос әңгімемен өткізсе, теледидар қараумен өткізетін болса, ғұмырыңыздың 912 күнін босқа өткізген болып саналады екен. 912 күн босқа кеткен болып саналады екен. Енді қазір телефон деген бар. Телефон 2 сағат сөйлеспейді, қазір адамдар 5 сағаттап сөйлеседі. Сонда біздің ғұмырымызды алып қарайтын болсақ, бір азғантай ғана уақыты бір салиқалы ғұмырға арналса, сол арналады екен, арналмаса ол да босқа кетеді екен. Енді оның ішінде 25 жыл, 30 жыл таза өміріңізді алатын болсақ, қай уақытта намазға бастап Құдайға сол күніңізді бердіңіз, енді есептей беріңіз. Қашан намазға келдіңіз, қашан ораза ұстадыңыз, қашан қажылыққа бардыңыз, қашан ізгі амалдар істедіңіз. Он біреу 70-ке кеп намаз оқыған болса, ар жағында өмірінің тағы мына жағы босқа кеткендей болып саналады. Ізгілігі толық болмаса. Ардақты пайғамбарымыз айтады, адамның ең қайырлысы ұзақ ғұмыр сүргені, бірақ сол ұзақ ғұмыр сүргеннің ішіндегі өмірі ізгілікке толы болса дейді. Яғни жақсылық жасаумен, намаз оқумен, құлшылық ибадатпен өткізетін болса. Біздікілер енді мен пенсияға шыққаннан кейін намаз оқимын дейтін бір түсінік бар. Пенсияға шыққаннан кейін намаз оқимын деген түсінікті алатын болсаң, онда оның өмірі құлшылыққа арналғаның өзі түкке тұрғысыз болып қалады екен. Сондықтан бұл уақыт деген Құдай Тағала бізге аманаттайды. Сондықтан ағайындар, біз бұны есептейтін болсақ, есебіне жете алмайды екенбіз. Құдай Тағала Құр'анда айтады, «Күллу ман алейха фән». Барлық нәрсе өткінші, пәни. «Уаябқа ваджху раббика зул джалали вал икрам». Тек ұлылық пен жомарттық иесі Раббыңның өзі ғана, Раббымыз ғана мәңгі бақи қалатын Раббымыз екен. Біздің барлығымыз өтіп кетеді екенбіз. Сондықтан ағайындар, бұл уақыттың қадірін солай есептеуіміз керек. Маған Құдай Тағала ғұмыр берді. Ғұмырымның қанша уақытын тамаққа өткізіп жатырмын, қанша уақытын құлшылыққа өткізіп жатырмын, қанша уақытын білім алуға өткізіп жатырмын, қаншасын ізгілік жасауға өткізіп жатырмын. Осыны есептеуіміз керек. Осыны есептессек, сонда біздің өміріміз мәнді болады. Омар радиаллаху анху айтады ғой,
Хасибу қабла ан тухасабу. Сендерді ертең ақыретте есепке тартпай тұрып, өздеріңді осы дүниеде таразылаңдар, есепке тартыңдар дейді. Өзімізді есепке тартуымыз керек. Иншалла. Сонда біз уақыттың қадірін түсінеміз. Ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтты, екі нәрседе адамдар алданып қалады деді. Ол біреуі денсаулық, екіншісі бос уақыт деді. Сондықтан иншалла бұл аманат, бізге берілген уақыт, өмір. Мына ғұмырымыз аманат екен. Мына жұмамыз келесі жұмаға дейін тез өтіп кетеді. Уақыт тез өтіп жатыр дейді біреулер. Біреулерге уақыт жетпей жатады. Біреулер айтады, қолым бос, қайда барамыз дейді. Біреудің қолы бос. Сондықтан ағайындар, бұл аманат. Құдай тағала бізден ертең есебін сұрайды. Не істедің? Ей пендем, саған өмір бердім. 70 жыл ғұмыр бердім. Қаншасын қалай өткіздің? Өмірден сұраламыз. Өмірімізден сұраламыз. Сондықтан бұл бүгінгі біздің айтып жатқанымыз бүгін емес, кеше емес, бұл неше жылдан бері айтылып келе жатқан нәрсе мұсылманның уақытты тиімді пайдалануы. Уақытты қадірін ұғуы, түсінуі. Иншалла уақытымызды тиімді пайдаланайық. Бірсыпыра құлшылықпен, бірсыпыра ізгілікпен, білім алумен, жақсылық жасаумен. Яғни уақытымызды иншалла біз осылайша Алланың жолында, Алланың өзіне арнауымыз керек екен ағайындар. Алхамдулиллах, алхамдулиллах, алхамдулиллахи вассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аджмаин.